Мәншүк Мәметова 1922 жылы Орал облысы Бөкей Ордасы ауданында дүниеге келген. Шын есімі Мәнсия. Соғыс басталған кезде ол медицина институтында оқитын. 1942 жылы тамыз айында ол өз еркімен Қызыл армия қатарына алынып, 21-ші атқыштар дивизиясының құрамында ұрысқа қатысты. Аға сержант пулеметші Мәншүк соғыс алаңында көрсеткен ерлігі және мергендігімен көзге түсті. Ақтық демі таусылғанша пулеметтен оқ жаудырып, ерлік көрсетті. 1944 жылы 1 наурызда Қайсар қызға Кеңес одағының батыры атағы берілді. 19 жасында шығыстың жұлдыз атанған Әлия Молдағұлова 1924 жылы 15 маусымда Ақтөбе облысы Бұлақ ауылы Қобда ауданында дүниеге келді. Оның шын есімі Илия еді, ал майдангер достары Лия деп атаған. Кішкентайынан анасы мен жақындарынан айырылған Әлия ержүрек, батыл болып өсті. Ол 1942 жылы өз еркімен майданға аттанып, мергендер мектебін үздік бітірді. Бір жылдан соң снайперлер дайындайтын орталық әйелдер мектебін тәмамдап, 54-ші арнайы атқыштар бригадасы 4-ші батальонының снайпері болды. 1944 жылы 4-ші маусымда Әлия Молдағұловаға Кеңес одағының батыры атағы берілді. Ал Хиуаз Доспанова 1922 жылы мамырдың 15-де Атырау облысында дүниеге келеді. Ол қазақ қыздары арасынан шыққан тұңғыш ұшқыш. Батыр ару ұрыс барысында ұшағымен 14 рет құлап, 4 мәрте ауыр жарақат алып, ұрыс даласына қайта оралып отырған. Ол кезде жер бауырлап ұшатын По-2 ұшағымен жау тылын тек түн ішінде бомбалайтынбыз. Осындай бомбалауға 300 рет қатыстым. Ол бір өмір мен өлім айқасқан кезек. По-2 өте төмен ұшатын болғандықтан зенит оғына жиі кезігетін. Сондықтан да жау тылына аттанған әрбір сапарымыздың соңғы болуы мүмкін екенін біліп жүрдік. Хиуаз Доспанова ерлігі үшін Қызыл жұлдыз, 2-ші дәрежелі отан соғысы ордендерімен бірнеше медальдармен марапатталды. Хиуаз Доспановаға 2004 жылдың 15 желтоқсанында Алтын жұлдыз бен отан ордені тапсырылды. Бұл қайтпас қайсар батыр аруларды ел еш ұмытқан емес. Толарсақтан саз кешіп, елін жаудан азат ету мақсатында барын салған батыр арулардың есімі тарихта алтын әріппен жазылып қалды.